Быйыл ораза 30 күнге созылмақ. Шариғат үкімі мен ғылыми зерттеу жұмысының қорытындысына сәйкес, Рамазан айы 2 сәуірде басталып, 1 мамырда аяқталады. Ал 27 сәуірден 28-ге қараған түн қасиетті қадір түні болып белгіленген. Айта кетейік, биыл пітір садақасы жан басына 500 теңгені құрап отыр. Кез келген 12 мүшесі бүтін ақыл-есі өзінде балиғат жасына толған дені сау сапарда емес адамдарға парыз міндетті болып есептелінеді. Алла тағала қасиет тұтқан Құран кәрімде аятта былай деп айтады: кімде кім Рамазан айының туғанын көрсе, дереу ораза ұстасын, сапарда немесе сырқат болса, кейіннен өтеп берсін деген. Енді сырқат болса дегенге созылмалы ауруы бар немесе емізулі аналар да кіреді. Міне осыған осы. Ал енді ауру емделетін, білесіздер ғой, қасиет Рамазан айында бәріміз де кейбір кезде ауырып қаламыз, суықтап қаламыз, басқа боламыз. Сол уақыттарда ем алып Алла тағала дертімізге шипа бергеннен кейін күндерін, мәселен қасиет Рамазан айында 10 күн ауырып қалған болсақ, кейін күндер өтеп береді екенбіз. Діни басқарма жанындағы зекет және қайырымдылық қоры тәрбие мен тағылымға толы 30 күнде шарапатты Рамазан, Рамазан қоржыны, жас балғындарға арналған Рамазан тәттісі деген ауқымды республикалық шараларды ұйымдастырмақ. Сондай-ақ имамдар қасиетті айда қайырымдылықты нағыз мұқтаж жандарға жасау сауапты іс екенін айтады. Қаптаған қорлар бар. Әр дүкенге барсаңыз да, тағы да сондай жерге барсаңыз бір қорапшалар тұрады. Бірақ оның аты бар, заты жоқ, оның мақсаты жоқ, немесе оның есебі жоқ деген секілді. Ондайларға емес, қайырымдылық жасайтын болсаңыздар, біздің орталық мешіттің яғни 4 ауданда да арнайы зекет қорының өкілдері бар. Сөйге жүгінсеңіздер, сол сіздің берген дүниеңіз, сіздің бергеніңіз жаңағы азық түлігіңіз сол мұқтаж жандарға тікелей барады. Биылғы жылы 500-ден астам бізде ерікті топ жастарымыз бар. Өздерінің арнайы көліктерімен сол біздердің ұйымдастырып берген кәсіпкерлер ұйымдастырып берген заттарын тізімде тұрған көп балалы, мүгедек, мүмкіндігі шектеулі азаматтарымызға жеткізіп беретін боламыз. Былтыр да солай жасалған, елдің ықыласына жақсы бөлінген болатын, өздеріңіз хабарлаңыз бар. Сондықтан осындай айда, қайырымдылық айда, сол қайырымдылық шарасын тиісті деңгейде өткізсек деген ниетіміз бар. Одан кейін ауызашар мәселесін айтып кетуге болады. Қазір мешіттерімізде, жаңағы 88 мешіт бар қаламызда, соның 66 мешітінде құдай қаласа ауызашар рәсімдері өтеді. Домда тұратын, көп қабатты үйде тұратын, немесе жаңағы кафе, ресторандарда беруге мүмкіндігі болмайтын кісілер сол мешітке келіп берсе болады. Өйткені мешітте ол жаңағы кафедегідей жаңағы қызмет ақысы басқа деген нәрселер сұралмайды, сол тиісті деңгейде ауызашар беріледі. Одан кейін одан бөлек мешіттерде ұйымдастырып жатырмыз жеткізіп беру. Мысалы бір кісілер келе алмайды, мешітке бара алмайды, ондай кісілерге біздің жаңағы ерікті топ жастарымыз, азаматтарымыз сол ауызы бекіткен кісілерге сол кешкісін ауызашардың тамағын үйіне апарып береді. Ол да бір қазір заманауи дейміз ба, бір ерекшеліктер болып табылады. Айта кетейік, еліміздің бас мүфтиі кәсіпкерлерді халықтың тұрмыс жағдайын ескеріп, қасиетті айдың құрметі үшін әлеуметтік маңызы бар тауарлар мен азық-түлік бағасын мүмкіндігінше 10%-ға дейін төмендетіп, жеңілдік жасауға шақырып отыр. Жомарт Бегімбет, Рауан Амангелді, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.